Assalamu alaikum, ardakta ağayın. 1986 yılı Almaty qalasında kanday kaygılı oqiga bolganın barlığımız bilemiz. Bu oqiga ulttık tragediya desek de az etpes. Qazirgi taŋda osı tragediya jönünde köptegen zerttewler men eñbektər birtindep şıgıp jatır. Alayda osı zerttewlerdiñ barlığında bir sıraq müldem koyulmaydı. Кеңестік жүйеде туып тәрбиеленген, көздерін ашқалы кеңес одағының азаматтары болған қазақтың жас жігіттері мен қыздары осыншалықты батырлық пен рухты қайдан алды? Басында айта кететін бір жай, алаңға шыққандардың басым көпшілігінің жасы 20 мен 40 арасында болды. Яғни бұл азаматтар 1946-1966 жылдары туылған болып тұр. Ол кезде Қазақстан кеңес одағының құрамында еді. Яғни алаңға шыққан азаматтар кеңес мектептерінде оқып, пионер және комсомол құрамында болды. Бірақ осылардың барлығына қарамастан, кеңестік жүйе қанша тырысса да, қазақтың бойынан ұлттық намыс пен батырлықты жоя алмады. Сондықтан да 1986 жылы тек Алматыда ғана емес, Қазақстанның барлық өңірлерінде қазақ жастары алаңға шықты. Ал неге коммунистік партия мен кеңес үкіметі қазақ жастарының ұлттық рухын сындыра алмады? Бұл сұрақтың жауабы Қазақстанда Мәскеуге жалтақтамай, ешкімнен сескенбей, қолынан келгенше ұлттық тәрбие мен қазақ тілін сақтауға тырысқан азамат басшылар болды. Және де сол басшылар қазақты қазақ етіп тәрбиелейтін жүйені құрды. Бүгінгі менің бейнеролигім кеңес дәуірінің өзінде де қазақтың ұлттық мәдениетінің дамуына үлкен үлес қосып, қазақ халқының мәдени жағынан ешкімнен де кем емес екенін дәлелдеуге тырысып, қазақ тілінің нағыз жанашыры болған Жексенбек Еркінбеков жайлы болмақ. Сонымен Жексенбек Еркінбеков деген кім? Қазақ елі үшін ол не істеді? Жексенбек Еркінбеков 1930 жылы Алматы облысы Ескелді ауданы Биғаш ауылында дүниеге келген. Тегі ұлы жүздің жалайыр руы. Ауылдағы мектепті аяқтағаннан кейін Жексенбек ағамыз Алматы мемлекеттік консерваториясына түсіп, домбырашы дирижер мамандығы бойынша дәріс алады. Алматы консерваториясында Жексенбек Еркінбеков қазақтың өнер тарландары Еркеғали Рахмадиев, Сайлау Боранбаевтармен қатар оқып, жақсы достық қарым-қатынаста болады. Консерваторияны тәмамдағаннан кейін талантты музыкант Құрманғазы атындағы халық аспаптар оркестріне домбырашы болып қабылданады. Және де тура осы оркестр құрамында 1953 жылы Бухарест қаласындағы дүниежүзілік жастар мен студенттердің 4-ші фестиваліне қатысып, алтын медальмен марапатталады. Осы керемет жетістіктен кейін Жексенбек Еркінбековті байқаған кеңес үкіметі оны басшылық қызметке ауыстырады. Жексенбек ағамыз 1956-1958 жылдары Алматы хореография училищесінің директоры, Қазақ радиосы музыка редакциясының көркемдік жетекшісі, Қазақ ән-би ансамблінің директоры болып қызмет етеді. Келесі сәтте Жексенбек Еркінбеков республикалық деңгейдегі басшы қызметке ауыса бастайды. 1959-1961 жылдары Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің мәдениет секторының меңгерушісі. Ал 1961-1966 жылдары Абай атындағы опера және балет театрының директоры қызметтерін атқарады. 1966 жылы қолынан қара домбырасын тастамаған Жексенбек Еркінбеков Қазақ КССР-нің мәдениет министрінің орынбасары. Ал 1976 жылы мәдениет министрі болып тағайындалады. Ең қызығы, Жексенбек Еркінбеков министр болып тағайындалғанда бір журналист оған министр деген кім деп сұрақ қояды. Сол кезде еш саспастан Жексенбек ағамыз министр өзін ешқашан чиновник деп санамай, тек мемлекет тарапынан осы мәдениет саласына қамқоршылық көрсету үшін тағайындалған адам деп жауап береді. Міне, осы сөздерінен ақ Жексенбек Еркінбековтің қандай қарапайым тұлға болғанын байқауға болады. Сонымен Жексенбек Еркінбеков нақты қазақ еліне қандай дүние жасап үлгерді? Жексенбек Еркінбековтің басқа министрлерден ең басты айырмашылығы мен ерекшелігі, ол мәдениет пен өнер саласы қызметкерлерінің материалдық, тұрмыстық жағдайларына айрықша көңіл бөлді. Үйсіз, күйсіз жүрген театр әртістері мен музыканттарға, кітапханашылар мен жазушыларға, суретшілер мен кинематографистерге арнайы пәтерлер салдырды.
Мысалы, тек Алматы қаласының өзінде ғана мәдениет мекемелерінің қызметкерлеріне Жексенбек ағамыздың талабымен жылына 100 пәтер бөлініп тұратын. Бірақ әртіс әншілерге пәтер алуға көмектесіп жүрген Жексенбек ағамыз өзінің қара басының қамын ойламаған тұлға. Мысалы, өмірінің соңына дейін 5-ші қабатта орналасқан қарапайым лифтісі де жоқ пәтерде тұрды. Ал үкіметтен мәдениет қызметкерлеріне пәтер салдырғанда барлық жағдайын жасап беруге талап қоятын. Жексенбек Еркінбеков министр болған кезде еліміз бойынша 200-ге жуық мәдениет мекемелері салынды. Олардың ішінде орталық концерт залы, ұлттық музей, ұлттық кітапхана, Қастеев атындағы музей, Алматы қаласындағы Республика сарайы, Әуезов және Лермонтов атындағы театрлар, Алматы хореографиялық училищесі, Байсейітов атындағы және Жұбанов атындағы музыка мектептері. Бүкіл ел бойынша музыкалық ансамбльдер құрылып, осының арқасында бүкіл Қазақстан территориясында әрбір ауыл мен қалада кез келген мерекелік шараларда қазақтың әндерінің шырқалуы да осы Жексенбек ағамыздың еңбегі. Өсіп келе жатқан жас әншілер, суретшілер, композиторлар мен ақын-жазушылар әрдайым Жексенбек Еркінбеков тарапынан қолдау алып отыратын. Соның арқасында қаншама қазақтың жас таланты үлкен сахнаға шығып, өз өнерін дамытуға мүмкіншілік алды. Олардың ішінде бүгін атақты болып тұрған Болат Аюханов, Амангелді Аяпбергенов, Нұрай Танабаев секілді қазақ халқының мақтаныштары. Жексенбек Еркінбеков музыкант болса да қазақтың төл өнері айтыстың дамуына да қосқан үлесі зор. Мысалы, ең бірінші республикалық айтыс соно 1944 жылы ұйымдастырылып, одан кейін қазақ айтысына тыйым салынып, айтысты қайта жаңғыртуға ешкімнің батылы бармайды. Бірақ министр болған күннен ақ Жексенбек ағамыз қайтсем де айтысты жаңғыртамын деп жүгіре бастайды. Ақырында 1980 жылы Жексенбек ағамыз 2-ші республикалық айтысты ұйымдастырып, оны тікелей өзі ашып береді. Бүгін көбісі білмейді, бірақ 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін қазақты қудалаудың бір көрінісі ретінде қазақтың қара домбырасына тыйым салынады. Домбыра жасаушы шеберлер қудаланып, домбыраның саны азайып, тіпті домбыраны дүкендерден де сатып ала алмайтын жағдай туындайды. Тіпті қоғамда домбыра тарту ескіліктің әдет ғұрпына жатады деген ұғым да қалыптасады. Сол кезде Жексенбек Еркінбеков Қазақстан министрлер кеңесінің жиналысында арнайы осы мәселені көтеріп, қазақтың тарихын осы қара домбыра жазғанын айтып береді. Түбінде осы жиналыстың қорытындысы бойынша Қазақстанда қайтадан домбыра жасау шеберханалары ашылып, жылына кем дегенде 100 домбыра жасау туралы қаулы қабылданады. Міне, осылай Жексенбек ағамыз қазақтың қара домбырасының қайта жаңғыруына да септігін тигізеді. Жексенбек ағамыз қазақтың музыкалық өнерін дүние жүзіне танытқан адамдардың бірі. Мысалы, 1973 жылы Белоруссияның Минск қаласында эстрада әртістерінің одақтық байқауына жас қазақ жігіттерінен жасақталған Дос Мұқасан тобын жібереді. Сол бәсекеден Дос Мұқасан көп деген кәсіби ұжымдарды артқа тастап, 2-ші жүлдені жеңіп алып, сенсация жасайды. Бұның өзі үлкен жеңіс еді, өйткені ол кезде қазақтың ұжымдарын, қазақтың өнерлік коллективтерін одақтық байқауға жібермек тұрмақ, оларға ешкім жолдама беруге де келіспейтін. Жексенбек Еркінбеков ертең мен кеткенде менің жұмысымды кім жалғастырады деген сұрақты өзіне жиі қойып, мұрагерін ұзақ іздеді. Ақырында өзі секілді қазағым дегенде ішкен асын жерге қоятын жас Өзбекәлі Жәнібековті тауып, оған бағыт бағдар көрсетіп, қасына ертіп жүріп тәрбиелейді. 1977 жылдан бастап Жәнібеков мәдениет министрінің орынбасары қызметіне тағайындалып, Жексенбек ағамыз өз қызметінен кеткенше қасындағы ең адал серіктерінің бірі болды. Міне, Жексенбек Еркінбеков ағамыз туған еліне осыншама керемет жетістіктер әкеліп, қазақ өнерін сахна мен сценаға алып шығып, қазақтың мәдениетіне дүние жүзін тамсандырған тұлға. Әрине, Жексенбек Еркінбековтың мұндай еліне деген адалдығы Қонаевтың орнына келген Колбинге ұнамады. 1986 жылы алаңға шығып, қазақ әндерін шырқаған жастарға қатысың бар деген айыппен Жексенбек Еркінбековті қызметінен 1987 жылы босатады.
Осыдан кейін өкінішке орай Еркінбек ағамыз енді мемлекеттік қызметке оралмай 2018 жылы қазақтың керемет, адал, нағыз қазақи тұлғасы өмірден озды. Видео ролигімді Жексенбек ағамыздың әлі де өзектілігін жоғалтпаған келесі сөздермен аяқтағым келеді. Сол атадан балаға мұрабап келеткен өз ізгі дәстүрді жалғастырып жетін солған жетесінің жеткеніне байланысты болатын адамдар. Білдіңіз бе? Ал бірақ бізде бір кейбір адамдар бар. Олар өткеннің бәріне соған топырақ шашып, бәрі жаман. Өткеннің барлығына баяғы өте теріс көзқараспен қарайды. Меніңше ол дұрыс емес. Әр ұрпақтың, әр уақыттың өзінің атқарған істеген істері бар. Сондықтан әр ұрпақтың өзінің қалық үшін, ел үшін, елдің игілігі үшін, егер мәдениет саласына келетін болсақ, осы салаға да істеген еңбектері бар. Сондықтан сол әрбір уақытты осы тарихи тұрғыдан таразылау керек. Оның қандай жақсылығы жағы бар еді, оның қандай кемшілігі бар еді, оның қандай нашар жағдайы болды. Осының бәрін тарихи тұрғыдан, шындық тұрғысынан таразылап қарау керек. Біздің енді аға ғасырлар бойы аңсаған арманымыз тәуелсіздік еді ғой. Тәуелсіздігімізді алдық. Ал енді біз істеп жүрген уақытта біздің төбемізден, желкемізден қарап отыратын мекемелер көп болды. Бірінші Мәскеудің тоталитарлық жүйесі, Мәскеудің мәдениет министрлігі бір қарап отырса, Мәскеудің орталық партия комитеті, осы өзі біздің партияның органдары. Осылай бірнеше мекемелер біздің желкемізден қарап отырып, кей уақытта өзімізге мүмкіндік бермей қойды. Қазір тәуелсіз қалдық. Қазір мүмкіндігіміз бар. Не жазамыз десек жазамыз, қалай айтамыз десек айтамыз, не істейміз десек істейміз. Бірақ осыны дұрыс пайдалана білу керек. Білдіңіз бе? Бұнда азаматтық, патриоттық сезім болу керек. Өз халқы үшін, өз халқының бұрынғысы мен қазіргісі, әсіресе келешегі қалай болады. Осыған жанашырлық керек. Осыған жанашырлық болған сондықтан талапты өзіне өте қатаң қою керек. Мысалы, шығармашылық адам болса, композитор болса, шығармасын дұрыс жазу керек. Ел айтатын ән жазу керек. Драматург болса, ел қарайтын пьеса жазу керек. Оны сахнаға шығаратын режиссер болатын болса, сондай таба білу керек. Вот осы жағдайлар меніңше жетіңкіремей жатыр ау деймін қазір. Бұрын біздің қолымызды байлаған, мысалы, мына орталық, облыс орталықтар, мысалы, Өскеменде, Оралда, Астананың өзінде, Петропавлда, Павлодарда, осы жерде қазақ театры болған жоқ. Аша алмадық. Бірінші, әлгі көрермендер аз болды. Екіншіден қазақ театрын көптеп ашуға мүмкіндікті бермеді. Білдіңіз бе? Бірақ осы егемендік алғаннан кейін Құдайға шүкір, жаңағы 10 шақты қазақ театры ашылды. Қазір облыстарда. Бүткіл облыстарда бұрын бізде Дина Нұрып Құрманғазы оркестрі отырса, Дина Нұрып Ешімінде ұшақ оркестрі бар болатын. Қазір бізде Қарағандыда Тәттімбет атындағы бүкіл облыстық филармонияда ұлттық оркестр құрылды. Осының бәрі егемендігіміздің арқасы. Көрдіңіз бе? Мүмкіндік берді. Құрасың ба? Құр. Бірақ көркемдік жағы жоғары болсын. Осы құрып алдық барлығын. Жарай, жаңа театрларымызда халқа дәрінше спектакль жасап жатыр. Халқалық сыйлықта біреу Түркияға барып, біреу Стамбулға барып, біреу анау басқа жақтарға барып сыйлықтар алып жатыр. Бірақ сол сыйлықтар алған спектакльдер елдің аузында болу керек. Ел көруі керек, ел білуі керек. Мен сондықтан, сол мен айтайын деп отырғаным, мына өнердің санынан сапасына көшуіміз керек. Сапа керек. Көркемдік шығарма керек. Көркемдік сілкініс керек. Осы тұрғыннан алғанда, қазіргі біздің істейтін істеріміз келешекте өте көп.